Мәжілісмендері Ақтау гарнизонның бірқатар әскери нысандарын аралады. Әскери құрылымдағы қару-жарақ пен оқ-дәрілердің қауіпсіздігі мен сақталуы тексерілді. Қазақстан Республикасының қорғаныс министрінің орынбасары генерал-майор Бақыт Құрманбаев оқ-дәрілерді сақтаудың жалпы жүйесі және Арыс қаласында төтенше жағдайларды жою мен қалған оқ-дәрілерді орналастыру жұмыстары туралы айтып берді. Сақтау объектілері шекарадан алыс елді мекендер мен басқа да объектілерден қоймалардан қауіпсіз қашықтықта орналасуы тиіс. Көшпелі отырыс барысында айтылған сындарлы ұсыныстар заңнаманы жетілдіру аясында көрініс табатынын айтылды. Ең басты мәселе қауіпсіздік мәселесін қамтамасыз ету. Ал бүгінгі Маңғыстау облысындағы көрген арсенал мен қоймалардың жағдайына келетін болсақ, бұл енді 5 жыл бұрын біздің егеменді елдің күшімен салынған жаңа нысандар және осы нысандардың деңгейі мен жағдайы, қауіпсіздік мәселесі, инженерлік инфрақұрылым қадірмен қамтамасыз ету өте жоғары деңгейде.